Қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен жалпы қан анализін интерпретациялап үйренетін боламыз. Ертең сіздерде экзаменде қолдарыңызға парақ береді. Жалпы қан анализі талданған, жазылған. Төбесіне жазып қою мүмкін. Мысалы, ер адам 46 жаста жалпы қан анализін интерпретациялаңыз. Сіздерге осындай көрсеткіштерді беріп қояды. Сіздер енді осы көрсеткіштерге қарап науқастың ағзасында қандай өзгерістер болып жатқанын білуіңіз керек. Ал өзгерістерді анықтау үшін сіз бұл көрсеткіштердің нормасын білуіңіз керек. Давайте қадам бойынша басынан бастап қандай жалпы қан анализінен өзгерістерді көре аламыз. Соған тоқталып өтейік. Бірінші берілген бізде бұл red blood cells, яғни эритроциттер. Науқаста ол 3/2 көбейтілген, оның 12 дәрежесі на литр екен. Давайте жазып қояйық. Ер кісі 46 жаста. Қалай біз бұны интерпретациялаймыз? Нормада эритроциттер ер адамдарда 4-5/1 көбейтілген, оның 12 дәрежесі на литр, әйел кісілерде 3/7-4/7 көбейтілген, оның 12 дәрежесі на литр аралығында ауытқиды. Бұл норма ауытқу. Егер бұдан төмен болатын болса, онда біз оны эритроцитопения дейміз. Немесе басқаша терминмен оны анемия дейді, қан аздық. Егер бұл көрсеткіштен көп болатын болса, онда оны эритроцитоз дейді. Эритроцитоздың пайда болуының екі себебі бар. Ол біріншіден қан қоюланып қалған кезде, сусыздану болса ағзада, немесе қанның қызыл жасушаларының қандай бір өспесі дамыған кезде. Әрине бұл өте сирек кездесетін жағдай. Сол себепті көп сіздерде ертең бұл көрсеткіштің нормадағы немесе төмендеуі келеді. Қараңыздар, ер адамда 3/2 болып тұр. Ер адамның нормасы 4-5/1 еді. Демек, бұл көрсеткіштен ол төмен болып тұр. Сол кезде сіздер бұның тұсына жазасыздар. Эритроцитопения немесе анемия деп. Анемия, эритроцитопения. Эритроцитопения. Екінші көрсеткішіміз бұл гемоглобин. Науқаста 78 грамм на литр екен. Гемоглобиннің нормасын еске түсірейік. Ер адамдарда ол 130-160 грамм на литр, әйел кісілерде 120-140 грамм на литр. То есть науқаста да гемоглобиннің төмендегенін көріп тұрмыз. Бұл да өз кезегінде анемияның симптомы. Және айтып өту керек, именно гемоглобиннің көрсеткішіне қарап біз анемияның дәрежесін анықтай алады екенбіз. Анемияның дәрежелері гемоглобинге байланысты. Егер 90-ға дейін болса, бірақ нормадан төмендеген, мысалы айталық, ер адамдарда ол 120-90-ның арасы, әйел кісілерде ол 110-90-ның арасы болады. 90-ға дейін болса, бұл анемияның бірінші дәрежесі. 90 мен 70-дің арасы болса, онда екінші дәрежесі. 70-тен төмен болса, онда ол анемияның үшінші дәрежесі. Науқаста 78, ол екінші дәрежеге сәйкес келеді. Сол себепті бұл жерде анемияның дәрежесін анықтауға болады. Үшінші көрсеткіш бұл бізде гематокрит деп аталатын көрсеткіш. Бұл қанның қою сұйықтығы қаншалықты дәрежеде екенін көрсететін шама. Нормада ер адамдар үшін бұл 40-48%, әйел кісілерде 36-42% аралығын құрайды. Егер бұл проценттен төмен болатын болса, ол қанның сұйығы екенін көрсетеді, яғни гематокрит төмен деген. Ал бұл көрсеткіштен жоғары болса, онда қан қоюланып қалғанын көрсетеді. Либо су аз, либо эритроциттер шектен тыс көбейіп кетті. Гематокрит эритроциттер мен қанның сұйық бөлігінің арақатынасы. Сол арқылы анықталады. Енді сәйкес науқаста анемия болатын болса, біз онда гематокриттің төмендеуін күтеміз. Немесе керісінше сусыздану болса, гематокриттің жоғарылағанын көреміз. Науқаста бізде 32% дейді. Ер адамға үшін бұл өте төмен көрсеткіш. Айтасыздар, сіздер бұл жерде гематокрит төмендеген. Яғни қанның не үшін деген сұрақ туындаса, егер науқаста анемия болатын болса, онда ол анемияның себебінен эритроциттер аз, сол себепті де қан сұйық сипатқа ие болды деп түсіндіресіздер. Және соңғы көрсеткіш бұл түстік көрсеткіш. Түстік көрсеткіш деген бұл қанның жалпы эритроциттерінің гемоглобиннің арақатынасын сипаттайтын шама. Оған қарап біз анемияның именно қай түрі екенін интерпретациялаймыз, яғни болжап айта аламыз. Түстік көрсеткіш сіздерге берілуі мүмкін парақта, немесе түстік көрсеткіш тере қояды да орнын бос қалдыруы мүмкін. Ол кезде сіздер өздеріңіз есептейтін боласыздар. Түстік көрсеткіште есептейтін формула бар. Ол гемоглобин көбейту 3 бөлу эритроциттің алғашқы 3 саны. То есть науқаста біз қалай есептейміз оны? Ол 78
көбейту 3 бөлу эритроциттердің алғашқы 3 саны бұл 320 деген сөз. И бұл примерно мынау жазылған көрсеткіш 0,73. То есть осылай есептеулеріңіз керек болады, немесе дайын болып берілуі мүмкін. Ол болса жүдә жақсы. Түсті көрсеткіш нормада 0,85-0,2 аралығын құрайды. Кейде бұны жуықтап 0,8-1,1 деп те алатын кездер болады. Қалай алсаңыз да қате емес. Бірақ ең дұрысы мына көрсеткіш деп беріледі әдебиеттерде. Егер түсті көрсеткіш осындай болса, оны нормохромия дейді. Нормохромия, яғни гемоглобиндер мен эритроциттердің арақатынасы сақталған. Егер бұл көрсеткіш төмен болатын болса 0,85, оны гипохромия дейді. Яғни гемоглобиндер эритроциттерге қарағанда анағұрлым аз. Егер бұдан көп болатын болса, онда оны гиперхромия дейді. Бұл кезде гемоглобинге қарағанда эритроциттер аз болады. Кейде сондай көрсеткіш болса, онда оны гиперхромия дейді. Яғни қаттырақ боялған деген сөз. Науқаста бізде ол төмен деген көріп тұрсыздар, 0,73. Яғни айтасыздар, бұны гипохромия. Сонда осы төрт көрсеткіш бізде эритроцит пен гемоглобинге қатысты көрсеткіштер екен. Бұл жерден сіздер уже анемия екінші дәрежесі гипохромиялық түрі деп уже қорытынды жасай алады екенсіздер. Гипохромия болса, бұл көбінесе темір тапшылықты анемияны көрсетеді. Егер гиперхромия болса, онда ол B9 немесе B12 тапшылықты анемия екенін көрсетеді екен. Біз солай алдын ала жобалап, науқасы сәйкес ары қарайға анализдерге жолдай алады екенбіз. Бұл сіздерге бір қосымша ақпарат болсын. Мүмкін талдау кезінде осындай сұрақтарда кеп қалуы мүмкін. Бұл программа сіздерде 3-ші курста қамтылған. Сол себепті есе сақтағандарыңыз өздеріңізге жақсы. Тағы бір айта кететін жайт, түсті көрсеткішке аналог ретінде MHC деп аталатын заманауи көрсеткіш бар. Түсті көрсеткіш бұл енді бұрынғы кездерде лабораторлы аспаптар қатты дамымаған кезде көп қолданылған болса, қазір дәл нақты көрсеткішті көрсететін MHC деген анализ бар. Ол 27-31 пикограмм аралығын құрайды. Дәл сондай, бұдан төмен болса гипохромия, осы аралық болса нормохромия, бұдан көп болса гиперхромия деп аталады. Мүмкін ертең анализ кезінде осы көрсеткіш кеп қалуы мүмкін, қарапайым түсті көрсеткіштің орнына. Сол себепті бұл анализді біліп жүргендеріңіз өздеріңізге пайдалы. Достар, енді назарды лейкоформулаға аударайық. Бұл лейкоциттер және лейкоциттердің әр түрінің көрсеткіштері. Негізгі сіздерге ертең келетін бұл сандық тұрғыдан лейкоциттің жалпы мөлшерін береді, қалған лейкоцит түрлерінің пайыздық арақатынасын береді. Осы пайыздық арақатынасы бұл лейкоформула деп аталады. Пайыздық арақатынасының өзгерісіне қарай сіздер жалпы лейкоциттердің қандай өзгерістер орын алып жатыр, соны бағалай аласыздар. Бірінші лейкоциттердің жалпы санына назар аударамыз. Нормада ол 4-9 аралығында ауытқуы керек. Науқаста 13 көбейту 13,2 көбейту 9 дәрежесін құрап тұр. Бұл бізде лейкоциттердің көбейгенін білдіреді. Оны біз терминмен лейкоцитоз дейміз. Егер бұдан төмен болатын болса, оны лейкопения дейді. Яғни аз деген сипат. Енді лейкоцитоздың сипатын анықтауымыз керек. Қандай лейкоцитоз? Нейтрофильді лейкоцитоз ба, эозинофильді лейкоцитоз ба, базофильді лейкоцитоз ба, или моноциттік макрофагты лейкоцитоз ба. Ол үшін біз әрқайсының түріне қараймыз. Моноциттер нормада, нормасына қасына жазайын, 2-9% құрайды. Моноцит нормада. Лимфоцит 17-42% аралығын құрайды нормада. Бұл жерде норма шегінде даже төмендеген кішкене. Оны біз салыстырмалы лимфопения деп атаймыз. Немесе норма деп айтсаңыз да бұл қате емес. Эозинофильдер нормада 1-6% құрайды. Тоже норма шегіндегі дәл қазір. Базофильдер 0-1% аралығын құрайды. Тоже нормада. Енді мына жерде жалпы нейтрофильдердің сипаты басталады. Ол үшін назарды мына жаққа аударғандарыңызды қалаймын. Бізде лейкоформулада именно маңыздысы осы сегмент ядролы, таяқша ядролы, метамиелоциттер және миелоциттер деп аталатын жасушалар. Бұлар нейтрофильдердің даму этаптары.
ең бірінші, ең жас нейтрофильдің формасы бұл миелоцит деп аталады. Ол одан кейін метамиелоцитке айналады. Мынау жетілмеген жас формасы, мынау жетілген жас формасы. И ол таяқша ядролы нейтрофиль, то есть кішкене дамыған формасы, және сегментті ядролы нейтрофиль. Уже полноценно дамыған нейтрофиль деген сөз. Нормада миелоциттер қанда болмау керек. Метамиелоциттер 1%-ға дейін кездесуі мүмкін, ол норма. Таяқша ядролы нейтрофильдер 1-5% аралығын құрайды, сегментті ядролы нейтрофильдер 47-62% аралығын құрайды. Енді сіздер осы көрсеткіштің қайсы біреуі көбейген болса, соған қарап нейтрофильді лейкоцитоз деп айта аламыз. Қараңыздар, сегмент ядролы норма шегінде сияқты, таяқша ядролар артқан, метамиелоциттер артқан. Мынаның уже түрлеріне қарап сіздер оның нейтрофильді лейкоцитоз екенін анықтадыңыздар. Именно оны қалай айтамыз? Оны нейтрофилиоз дейміз. Нейтрофилиоз. Так, енді мынандай нәрсе бар. Үшінші айтатын зат бұл ядросы солға жылжу немесе оңға жылжыған деген ақпарат айту керек сіздер лейкоформулаға қарап. Ол қалай? Егер сегментті ядролы нейтрофильдер артқан болса, ол қараңыздар, біз былай қарап тұрған кезде, мынау оң жақ дұрыс па? Демек, лейкоформула оңға жылжыған деген термин қолданылады. Ал мынау қалған үшеуінің біреуі немесе екеуі немесе үшеуі де артқан болса, онда біз оны солға жылжыған деп айтамыз. Солға и оңға. Бар мәселе осыда. Дәл осы науқастың мысалында сегмент ядролы қазір нормада тұр, таяқша ядролы артқан, метамиелоцит артқан, миелоцит қазір жоқ, ол норма. Қараңыздар, мына екі көрсеткіші артқан, мынау бөлу шекарасы мына жер. Мына жақтағы көрсеткіші артқан болса, онда сіздер ядро солға жылжыған деп айтасыздар. Ядросы солға жылжыған нейтрофильді лейкоцитоз. Ал мыналардың барлығы нормада болып, сегментті ядролы артқан кезде оны ядросы оңға жылжыған нейтрофильді лейкоцитоз деп айтсақ болады. Бұл ең қарапайым мәселе. Именно осы жерде кішкене тағы тереңдетіп сіздерге түсіндіргім келіп отыр. Бұл солға жылжығанның ішінде өзінің 3 түрі бар. Ол поэтапна болатын нәрселер, и ол қабынудың ауырлығын көрсетеді. Егер мына үшеуінен тек таяқша ядролы артқанын көрсеңіздер, бұл гипорегенерациялық солға жылжу деп аталады. Гипорегенерациялық. Егер метамиелоциттің артқанын көрсеңіздер, жалғыз өзі немесе мына екеуі бірге, онда ол просто регенерациялық. Метамиелоциттердің артқанын көрсеңіздер, то есть миелоциттер уже пайда болып бастаса, жалпыған анализінде ол гиперрегенерациялық деп аталады. Гиперрегенерациялық. Осындай өзінің ішінде 3 түрі бар екен. Өздеріңізді қинамаймын десеңіздер, просто солға жылжыған деп айтсаңыздар болады. Осындай түрлеріне қарап, қандай именно формасын екенін айтсаңыздар, ол да мүмкін өздеріңізге плюс балл болатын шығар. Егер мынаяқтың барлығы нормальный болып, мынау сегмент ядролы артқан ғана болса, онда оны дегенерациялық дейді. Дегенерациялық оңға жылжу. Бұл нейтрофильге қатысты болды. Ядроның солға жылжуы, оңға жылжуы в основном тек нейтрофильдерге қатысты. Нейтрофильдердің жоғарылауы қабынудың именно іріңді сипат екенін көрсетеді. В основном нейтрофильдер бактериялық қабыну аурулары кезінде, инфекциялық аурулар кезінде болады. Сол себепті сіздерде уже интерпретацияда сөз бар. Іріңді қабыну синдромы деген. Іріңді қабыну синдромын біз лейкоциттердің жалпы мөлшері артқанына, оның ішінде именно нейтрофильді формаларының артқанына қарап айтамыз. То есть науқасда қазір біз іріңді қабыну синдромын қоя алады екенбіз. Іріңді қабыну синдромы. Қараңыздар, енді нейтрофиль түсінікті болды деп ойлаймын сіздерге. Енді басқа клетка формаларына назар аударып бастасақ. Келесі ол бізде базофильдер. Базофильдердің негізгі жоғарылауы бұл аллергиялық аурулар кезінде болады. Базофильдердің жоғарылауын көрсеңіздер, сразу аллергия туралы ойлай бересіздер. То есть аллергиялық синдром деп, немесе жоғары сезімталдық синдромы. Эозинофильдердің жоғарылауына қарап, біз
Так, тоже аллергия туралы ойлаймыз. Аллергиялық синдром немесе гельминтоз деген бар. Ішек құрттарымен ауыратын науқастар болса, оларда да эозинофилдердің жоғарылауы болса, ол гельминтоз туралы хабар береді. Так, және эозинофилдерге қатысты эозинопения деген ұғым бар. Ол нормада болу керек, яғни 1%. Ол егер сіздерге ертең анализде 0% деп келетін болса, онда сіздер эозинопения деп те айталады екенсіздер. Лимфоциттердің жоғарылауы бұл көбінесе вирустық аурулар кезінде болады, аутоиммунды аурулар кезінде болады, немесе асептикалық қабыну деп айтасыздар. То есть бактерия ешқандай іріңді қабыну емес, асептикалық таза қабыну болатын болса, тоже лимфоциттердің жоғарылауы болады. Моноциттердің жоғарылауы тоже вирустық аурулар кезінде, аллергиялық аурулар кезінде және аутоиммунды аурулар кезінде. Моноциттердің көп жоғарылауы осы кезде болады. И атипті бактериялық қабыну ауруы кезінде, мысалы сифилис, туберкулез, хламидия секілді қоздырғыштар болса, атипті жасушаның ішінде өмір сүретін. Онда тоже ол кезде моноциттердің жоғарылауын көресіздер. Нейтрофилдер ол типті бактериялар, стафилококк, стрептококк сияқты кәдімгі іріңді қабынуды шақыратын бактериялар көп осы нейтрофилдердің жоғарылауымен жүреді. И бізде А типті бактериялар деген бар. Егер микробиология курсында естеңіздер болса, олардың ерекшелігі, олар жасушаның ішіне кіріп алып, жасушаның ішінде өмір сүреді. Ең жақын өкілі бұл туберкулез микобактериясы. Сондай кездерде біз моноциттердің жоғарылағанын көреді екенбіз. Біздің келесі бағалайтын көрсеткішіміз бұл тромбоциттер. Науқаста ол 420 көбейту 10-9 дәрежесі деп беріліпті. Негізі нормада тромбоциттер орташа есеппен 180-360 көбейту 10-9 дәрежесі аралығында ауытқиды, бірақ лабораторияда максималды шегі 150-400 аралығы деп береді. То есть максималды болу мүмкін норманың шегі, орташа есеппен біз осы аралықта ең оптималды деп аламыз. Науқасы сіздер оның жоғарылағанын көріп тұрсыздар. Егер нормадан жоғарылаған болса, бұл қан ұйғыштықтың артқанын көрсетеді. Төмендеген болса, ол қан ұйғыштықтың төмендеу шансы төмен екенін көрсетеді. То есть қан ұю дәрежесі төмендегенін көрсетеді. Оны терминмен гипокоагуляция және гиперкоагуляция деп атайды. Науқаста біз қазір гиперкоагуляция жағдайын көріп тұрмыз. Гиперкоагуляция. Төмендеген болса, біз онда гипокоагуляция деген сөзді қолданылатын еді. Нормада болса, нормокоагуляция. То есть бұл қан ұюды көрсететінімізде коагулограмма деген анализді естіген шығарсыздар. Соған дейінгі бағалау үшін қолданылатын тромбоциттер анализ көрсеткіші. Біз алдын ала осындай қорытынды айта алады екенбіз. Және соңғы талайтын мәселе бұл эритроциттердің тұну жылдамдығы, немесе шөгу жылдамдығы деп береді. Бұл ЭТЖ деп қысқартып жазып боламыз. Нормада ер адамдарда 1-10 мм сағатқа аралығын құрайды, әйел адамдарда 2-15 мм сағат аралығын құрайды. Бұл деген былай. Кім білмейтін болса, эритроциттердің тұну жылдамдығы қалай анықталады? Сіз анализ аласыз, оны мынандай колбаға құйып қояды, сөйтіп 1 сағат өткенін күтеді. 1 сағатта мына жерде жүзіп жүрген эритроциттер жайлап түбінде бір-бірінің үстіне шөгіп бастайды, сөйтіп мынандай бағана құрайды. 1 сағаттан кейін біз осы бағананың биіктігін өлшейміз. Нормада 1 сағат ішінде ер адамдарда сонда мысалы 1-10 мм аралығында колба түзілу керек, әйел адамдарда максималды 15 мм-ге дейін колба түзілу керек екен, мынандай бағана. Егер бұдан артып кететін болса, онда эритроциттердің тұну жылдамдығы артты деген ұғымды қолданамыз. Ең жиі эритроциттердің тұну жылдамдығының артуы бұл қабынудан хабар береді. Себебі нормада эритроциттердің бұлай бір-біріне бекінуі өте аз, өйткені эритроциттердің барлығының беті теріс зарядталған. Бір эритроцит теріс зарядталған, 2 эритроцит теріс зарядталған. Білесіздер, теріс заряд пен теріс заряд бір-бірін тебеді. Қабыну кезінде жедел кезең белоктары немесе бактериялардың өнімдері қандай да бір белоктық құрылымы бар. Кейбір эритроциттердің бетінің зарядын өзгертеді. То есть терістен оңға емес, бірақ бейтарап зарядқа өзгертуі мүмкін. Мына эритроциттің заряды бейтарап. Бейтарап болғандықтан олар бір-бірін теппейді. Гравитация күшінің әсерінен олар енді бір-бірінің үстіне бұлай шөгіп бастайды. Сөйтіп эритроциттердің тұну жылдамдығы артады екен. Көп қабыну туралы хабар береді. Ісік аурулар туралы хабар беруі мүмкін. Және анемия кезінде де тоже бетіндегі зарядтардың өзгеруінен эритроциттердің тұну жылдамдығы жоғарылайды екен. Осы сіздер талдау жасап бересіздер.
Енді дәл осы науқастың анализіне қарап біз соңында қорытынды жасаймыз. Науқаста анемиялық синдром екінші дәрежесі гипохромиялық сипат. Науқаста іріңді қабыну синдромын көріп тұрмын. Өйткені нейтрофильді лейкоцитоз ядросы солға жылжыған сипатта тұр. Гиперкоагуляция синдромын көріп тұрмын. Өйткені тромботицтердің мөлшері жоғарылаған және ЭТЖ жоғарылағанын көріп тұрмын. Бұл, скорее всего, нейтрофильді лейкоцитоздың әсерінен қабыну болып жатқандықтан артқан деп осылай соңында қорытынды жасайды екенбіз. Ал тапсыру кезінде сіздер әрқайсысына жеке-жеке осылай тоқталып өтесіздер. Қысқаша мен сіздерге көрсетейін. Қалай көрсету керек. То есть мана қағазды берді, дайындалуға 5 минут берді, 5 минуттан кейін мені сұрауға шақырды. Мен қалай талдаймын? Науқаста анемияны көріп тұрмын. Ирритациялар 3/2 екен, нормада ер адамда ол 4-5/1 аралығында болуы керек. Демек, анемия синдромы. Гемоглобиннің төмендегенін көріп тұрмын. Нормада ер адамда ол 130-160 грамм на литр аралығында болу керек еді. Бұл науқаста 78, бұл тоже анемиялық синдромнан хабар береді және гемоглобиннің көрсеткішіне қарап біз анемияның екінші дәрежесі екенін айта аламыз. Екінші дәрежесі бұл 90-70 аралығындағы көрсеткіш. Гематокрит төмендеген, бұл скорее всего анемиямен байланысты. Және түсті көрсеткіштің төмендегенін көріп тұрмын. Нормада ол 0,85-1,02 аралығын құрау керек еді. Науқаста гипохромия. Лейкоциттерде жоғарылағанын көріп тұрмын. Лейкоцитозды нормада 4,9 аралығын құрайды. Метамиелоциттердің жоғарылағанын көріп тұрмын. Таяқша ядролы нейтрофильдердің жоғарылағанын көріп тұрмын. Бұл ядросы солға жылжыған нейтрофилез туралы хабар береді. Қалған көрсеткіштер нормада деп айтып кетемін. Егер олардың нормасы қандай еді деп сұрап қалатын болса, онда әрқайсының нормасын жеке-жеке айтып беремін. Бұлар, яғни ядросы солға жылжыған нейтрофильді лейкоцитоз іріңді қабыну синдромы жүріп жатқанынан хабар береді. Тромботицтердің жоғарылағанын көріп тұрмын. Нормада ол 180-360 аралығын құрау керек еді. Науқаста 420. Яғни бұл жерде мен гиперкоагуляциялық синдромға күдік ұстай аламын. Неге үшін күдік ұстайсыз деп сұрақ қоятын болса, өйткені нақты коагуляцияның сипатын коагулограмма деген анализ көрсетеді. Ал біз тромботицке қарап, жай ғана жаңағыдай алдын ала диагноз қоя аламыз. Және эритроциттердің тұну жылдамдығын артқанын көріп тұрмын. Ер адамдарда ол 1-10 мм сағатына құрау керек еді. Бұл науқаста 25. Эритроциттердің тұну жылдамдығы артқан. Бұған алып келетін екі себепті көріп тұрмын. Ол қабыну және анемия. Анемияда да, қабынуда да эритроциттердің тұну жылдамдығы жоғарылайды екен. Осылай соңында қорытындылап бересіздер.